Черкесктен сөйлейміз, күн яхшы болсын, бәлі радио тыңдаушылар. Эфирде республикалық радиодың Ноғай бөлігі микрофонның алдында Алимат Матакаева. Баслаймыз бізде республикада деген радиоберуімізді. Бұл манелі кітап Қобан Ноғайлардан Ұлы аталық қауғадың қатынасушыларына бағысланған. Оны түзуші Светлана Найманова Булгарова кітапты шығаруға 5 елін берген. Ноғайдың егіт әдемлері ақында білдірулер ейіп баспалау деген ой Светлана Найманова да көптен ерегінде бар еді. Қауғадың ветераны Қылышкерей Булгаровтың қызы оға бөтсемі юық ем аңламлы. Өз туғанлары, олдаслары ақында мүлетке еткеру, икон сауап деген ойман ол құлыққа кірісті. Светлана, мне сосы кітап, и пусть поколение знают и там кітап, икон кітап болып шыққан, еңгудың, ол еңгудың 75 жылдығына, әлбетте бек икон қылып өтілінген, бек көплеген адамлардың, көплеген біздің батырларымыздың атлары сосы кітапқа, сен кіргізіп келсің, шалысуыңмын, біресек адамлар ұлтта қылып өткен, сонда командада болған, сен көрсіншілі, сен әзірлегесін сосы кітапты, не себептен басыладыңды бұл құлықты, қайтып ойланасыздар, шын басыласында құлықты. Мен ойланаманды 2014 жылда районный библиотекада директор болып қолғады танзымында біз жиып басылады қауғада болғанлардың ақынан материал Адыхабыске район. Сөйтіп материал жейдіқ, грант алдық и со мынадай книга памяти и славы Адыхабыске района деп біз книга шығардық. И памятники участникам Великой Отечественной войны Адыхабыске района. Шықты. Онадан соң район, яңы район болған, Ногайский район, и мен ойландым. А со Ногайский районның ветеранларының тылда қолық еткенлердің ақынан жияйым, материал етейім. Деп, от, сонадан басыланды материал жиылып. Архивлерден, библиотекалардан, краевой библиотекада баратаным, райвоенкоматтың материалларыман лар басланды. Міне алдын шыққан кітаптан міне естеліктер ақында язғасыз сізді соты мұнда кітап естеліктерге бағысланған дедің адамлардың ақынан. Бұлай деп қарағанда да мынау не сүйек күн болып көрінеді соты ма бетлерді көлемден не заттан басқаланады қандай бетлер кіргенді мында қайғыда бөліктер кіргенді не заттар кірген сол кітаптың ішіне. Мына кітап 7 бөліктен түзілген. Бірінші бөлікті өмірлік естелік деген бөлікке қауғада өлгенлер, қауғада өлгенлердің ақыннан сонат изатлар кірген. Өмірлік естелік деген бөлікке 57 адам кірген. 6 адам кірді, олар өйтілған, белгісіз өйтілған деп тұратан еділер 6 адам. Соларды қардаш қауымы үзілеп, поисковый отряд демас үзілеп, солар письмо жіберіп, Германияда пленде өлгендер деп, солардан сөйтіп қағытлар келділер. Сол белгісіз өлгендердің ақынан бір қайтада книга памяти Адыхабыске района бар еді, книга памяти Ногайск, книга памяти, книга славы памяти Ногайске района бар. От сонда да кірмеген көплер на книгаға кірділер. Интернеттен, мемориал, награды, люди и награды деген со сайтлардан көплер мұнда табылып кіргізілгендер. Мұнда хатлар да бар, мен білемін, одай күн құлық сөйлегі заманда біргесе хатлары сақланға ек борлар, қайдан белгілер, осын көкірек келінетен белгілер, медалілер, сауғалары. Сол затларды қалай жиыстырдыңызды, қалай жиытында кірсіпе амал таптыңызды? Менің қоңысым Жимакулов Ашгерей айтады. Менім нем жолдасым дейді Кабардаев Султан деп Туапседе құлығы деттанеді, қауға басланғанда сондан қауға кетті қайтпады дейді. Сөйтіп көплер, сөйтіп 57 адам со бірінші бөлікке ізлеп, сорап, сөйтіп кірілді.
Или я тогда мы кригени от барнишкайта, солар мы на книгах кригенлер, индексы оларда атларда айтланб оларда сютуп дуряклар. Алтиз он адем белгисиз юйлган деп турат мине бүгүнкү күнгө. Бизм районда, Нагайский районда 610 адам белгисиз жойулган деп турат. А салай бирге кеткендер же сизде кайгадыр адам кеткенде? 1939 жылда перепис болганда областьте жашайтан болган 6156 ногай. Иконхалский районда солар вот неткендер. А Черкесский автономный областьте жашайтан болган 300 ногай. Солар кеткендер кого басланганда и көбісі, яртысынан көбісі қайтпанылар. Тағда бір екен бөлік сәті мен білемін тылда құл өткен адамлар ақында да сен білдірулер жиғасын, әйдесен олар да мүне мүлетімізді, біздің ешайдан ерімізді, қазайсамызды өріндіруге, көтілігі екен құлықларын еткенер қауға да болман үшін сол заманарда құл өткен. Онда да бір кесе құлықлар әтілген олардың ақында білдірулерді қайдан ізілесін қайтып жиғасынды? Бірінші бөлікке, екінші бөлік қайтып келгенлердің ақынан, онда да 53 адам ақына 53 адам кірді. Оларда кірген еуділер, 53 адам кірді, толтырылды. Оны да саулай көтірісті кірген деп ойланмаймын. Енді көп деп ойланамын кірмейінділер. А списоклар, сельский советлерден списоклар, военкоматтың архивінен списоклар соларман құлығы тұрдым. Книга славы и памяти Нагайского района шыққан еді. Сонадан алдым данныйларды. Сосын Манелі іске аталып, республикалық кітапханасында оның презентациясы өтті. Арбір бас ол көп еллық ізілеу тергеу құлықлардың тамамы. Арбір білдіру ол халқымыздың естелігі, адамлердің, әйелдердің бақтысы, емгерек яралары. Олардың барысында автор юрегінен өткөргін. Кітапта айрым бөлік болып, тыл құлықшылар ақында білдірулерде бар. Тылда болғанлардың ақынан еттек заманда бір списокта неде қалған жоқ. Көплер кеткенлер, Уралға кеткенлер, еркен юрттан көп қысқаяқлар, қызлар, еркен халқтан кеткен болғанлар, еркен халқта Калмыкаев Алиме, мында сордың естеліклерде бар, сол айтады, 30 қыз болып кеттік дейді. Кеткенлер военкоматтан қағып келіп, кеттік дейді. А бірерде де солардың жоқ. Военкоматта да, сельский советлерде де, атлары, солардың тұқымлары қалған жоқ, сөйтіп мобилизоват етілген екендеріне. Сонан себеп, сол тылда болғандардың ақынан жиылды, сол газет материалдан, те воспоминаниялер нелері, естеліктер нелерінен Калмыкова Алиме айтады. Мен өзім Кивалова Рабиатпен бірге біз кеттік дейді. Бізді ивертілер дейді. Еркенев тауылынан Хапишты Вайсахан айтады. 17 ясына толған ем дейді. 10-шы класты құтылдым дейді. Ертең суын мобилизоват еттілер Уралға дейді. Оларда көп болып кеткенлер. А бізім ауылдан, Иконхалқ ауылынан бек көплер құлық өткенлер Рощада, Беломечетка бетте. Невинкадан ұзақ болмаған, сон ерде оборонительный укрепление салғанлар. А көплер яслар Донбасқа кеткен болғандар. Менім қайнатам 5 яс болып кеттік деп, мында сонда несі бар, естелігі. Сол айтады кімлер болып кеткен. Тілекеев, Асан, Байысов, Муса деп сөйтіп 5 яста айтады. Олардың да жоқ. Бірерде де олардың ақынанда язылымған жоқ. Сөйтіп 16 ясына толғанын айым кеткен мен қайнатам. Анда барған заманда сол неден газеттен таптым мен сол неді. Свердловская правда деген газетке сол қайнатам ақынан жазылған бұл екен. Бойы жетпейді станокқа. Кішке отырыш жасап, соның отырыштың үстіне мініп, сөйтіп планды перевыполнять етеді. Передовик деп, Свердловская правда деген газетке ақынан статья шыққан болын. Соны түп көплер, олар Уралға барғанлар, а тағы да басқа бір көп яс-яс яслар
Донбасқа да барғанлар, Украина. Сонда шақта да құлғы өткендер. Бірерді де ек олардың военкоматта, бірерді де ек. И оларға награда да не де берілген ек дейді. Неден тоғайдан байысы азалым хан деп бол айтады вообще. Мен соға барған заманда маға айттылар сол не де оған. А көп қазған деп. Соға барған заманда ол бір сүйінді, сүйтіп сона де зат язяк боласын. Сон етіп книге етек боласын. Сенің Аллах мұрадың дейтсін. Біз онда үтіп қиыланып құлғы өткеніміз. Тоғайдан 16 қысқа яқылы болып, 3 ясында балам да бар еді дейді. Соға да қарамай, акоп қазба деп, беламечетке ай вергенлер. Сіңілісімен бірге екеулерін. Бектен де бек қиынлы еді құлығымыз дейді. Аспанда она дей таңқы еді дейді. Үйдегілер бір шиі, бір заманда бір шиі әкелсе, соны нетеміз, бөлісеміз дейді. Акопларды қазамыз, суық күндерді. Онадан соң, сөйтіп, екі ай, үш ай сөйтіп қазғанлар. Онадан соң колхозда фронтқа ярдам етпей керек деп, колхозда құлғы өтіп басладық. Мен со книган шыққан көрме, кемен деді язық сені. Озыманда ол неше 90 ясын деді озыманда. Ет алмады ма? Книга бек көп заман етілді. 5 жыл со бірінші бөліктің списаклары. Соларды үзлемеге бек көп ошибкалары болған. Құры тұқымы бар болады. Құры біреудің аты. Біреудікі Кумыковтың орнына Кумляков. Асман деген орнына басқа бір ат жазылынып. Каракаев Нұрали деп еркен халықтан осы белгісіз болып, жоқ болып қалған. Оның ақасының аты өтірік жазылған. Әжбек Берович, Әжбек Кирович, Каракаев, Карахаев, Каранахаев. Бір бес ерде, бес түрлі сол Каракаев Нұралидің аты. Соның үшін кеш етілінде көп заман кетті. Өтірік жазып бол яқту деп мен өзіме сөйтіп үшін болсын. Үшін жазылысынлар сордың тұқымлары, атлары, картлері. Біреулер картлерін әкелділер. Біреулер бір ши, ашеймен білеймен, ақам наградалар бар, қайтып қауға еткен білеймен. Деп біреулер сөйтіп әкелділер. Кішкене кейіп әкелген со затқа да сүйіндім. Көн әру болып жазылынған информация да сүйіндім. Әру болып ол жазықлары қауға да еткенлер, біз яшасын, бізге нәде әру яшауды еткенлер деп көтірісінде кіргізбей шалыстым. Әлбетте сіз там мынадай икон құлық жалғыз өзің болмайды, шығармаға да икон финансияқтан да ярдам керек еді қайдам. Оннан басқа да құлықта да демеу керек еді, ярдам керек еттен де. Кімлермен болдырдыңыз осы икон істі, кімлермен бажардыңды? Мен бір икон разылығымды білдіремін. Светлана Анитовна республиканский детский библиотекада құлық өтеді. Мен бірге Света набират етпей керек тез ора. Набират етіп тұрды Света. Оннан бек икон мүсіреуімді білдіремін. Зайрат Уракчиева. Әділ халқ ауылының картлерін Зайрат сонады клубта құлығы деді, директор сонады бір құлығын сүйіп ететан қысқа яқылы. Саулай әділ халқ ауылының картлерін Зайрат берді ма. Онадан соң бектен де бек икон мүсіреу еткім келеді. Сикалиев Виталий. Икон халқ бізім ауылдан. Қызыл жұрт ауылында қосқамыз, нұғайлар, қайтақым нұғайлар кеткенін білік үшін. И өзі 57-ші жылға дейкім, қызыл жұртта бізім Конхалский советке кіретан болын. Сонан себеп, списаттылар бергенлер Қылышқан Умаровна. Картлер берді, қызыл жұрт школ музейінің картлерін. А үлгін жылары, туған жылары, наградалары көтересінде де жоқ. Бір книгада бір книга славы и памяти Хабесского районадан алып, сонан алып язаман, сонан сверка етемен келіспейдер. Сикалиев Виталий сонда Қызыл Юрт ауылына мезарға барып, саулай солардың туған жылғыларын, өлген жылларын етіп әкелді. Онадан соң Найманова Наима Маулитовна. Оны қастаға ода болған. Ол сайтлардан қарап, түрлі-түрлі сайтлардан қарап,
Бектенде бек көп адем таптыма. Со 50 адем ішінде Наимадын тапқан адемлері яртысы болақ демей болақ. Кумратов Кулчгерей, Менгегереевич. Конхалптан воспоминания берген пельмянега Алик Кумратов. Аши ол нетті, оқауғадан келмей қалды. Шықылымды құтылды. Онадан соң Ставропольда бір жүй оқуға түсті. Онадан соң армия кетті. Армиядан келіп тұрды письмолар. Письмоларын жүй алмадық. Авайымыз Пахаронка келді. Сіздің ұлыңыз баттырши өлігін под Ленинградом. Под Ленинградом деп 43-й ғудта. А 1942-ші жылда Наима тапты сайттан. 1942-ші жылда Кулчгерей орденом Красной Звезды савғаланған бұғын. Өзі старший сержант 42-й ғудта савғаланған, 43-й ғудта ноябрь месецті өлгін. Сонетіп Наима Наймановаға бек, немен, бек разыман. Құнадан басқаларда Тамара Борисовна Дышекова әрдайым қайтып болады, қайтыпты деп сөйтіп сорап тұрды. Салых Юсуфович Хапчаев, директор Республиканской библиотеки, Республиканский архивтен Шамиль Бачаев, Полина партархивтен, Полина Абек Разман, партархивтен, да, Полина, да, партархивтен, Шамиль Республиканский архив, а Полина партархивтен. Сөйтіп көплер денде, көплер мен соны книга дед паслағанда, бір көп адемлер мен мен таныстым. И көтересіде со зат етілі екен, қайтып ярдам еті екен. Еркен Юртауылынан Тотай Бекуатова. Сөйтіп бекуымыз таныстық, оның дядесі 1945 жылда Берлинде өлген. Орден Славы 3 степени сонады савғасыда болған. Үйіне хат язған авасына, біз бариатырмыз Жуков Берлинді алмаға барамыз, сонда бариатырмыз деп авасына письмо жіберген. Онадан соң май айында авасына келген Пахаронка. Басқа яқы көтерлерге де архивлерге нерге язып, «Йоқ таппадық» дейді. А деп бірге, соман бірге қауғағы кеткен со, ауылдасы айтқан. А Халил, сізің Халил Бекуатов Белоруссияда қауға еткен. Онда оның бір школдаға аты да берілген. А йоқ, бірерді де йоқ, бір сайтта да. Сөйтіп, тодай, сөйтіп, дядясы қауғада болған, сөйтіп, белгісіз болып өліп қалған. Онадан соң Роза Абишева Ильгайтарова. Оның дядясы белгісіз болып өліп қалған еді. Розадың газетке язған статьясын оқып, Розады мен танысып, сөйтіп книга шығарайық боламын, сөйтіп соны яссаңыз дегенде, біздің Черкескеде Зоя Псху поисковый отряды, соны солар тапқанлар, сөйтіп Украинада өлген бұғын. Роза сонда қайтып барғаны, қайтып соны тапқаны, соның ақынан ода сонады естелік язды. Басқа, Еркен Юртауылынан басқа біреудің карты керек, тұқымында бір өтірік язылған көремен атында бір үш жерде үш түрлі ер язылған деп сөйтіп звайын тетсем, Тотайда, Розада ярдам етіп тұрдылар. А мына нештері жылып шыққан Светлана? Бірінші издание 200 экземпляр шықты. 200 экземпляр, оның ішінде 20 экземпляр библиотекаларға жіберіледі рассылка. Онадан соңда 50 экземпляр республиканский библиотекаға, партархивке деп қауғада болғанлардың балаларына подарық етіп, сөйтіп 50 экземпляр. А онда да шығарма ярдам еткенлер бар болды? Ярдам еттілер. Сау осынлар Расулдак Шоров, Байсов Аслан, Ренат Найманов, Шамиль Гасанов, онадан соң Тиков Тахир, менім со, Мурат Таризванда. Мурат собасынан басылағаннан, со, издательский подготовкады Мурат еткен. Со книга шығыят саманда да, сөйтіп, со, ясыларман бірге сөйтіп. Ярдамластылар. И адемлер өзлері, кімлер, воспоминания вергенлер, аше біз өзімізді тұрыстымыз келеді.
өзімізді бұма керек, онады книга деп, өзлері подписка етеміз деп, подписка ман сөйтіп алдылар. Кітап еті бүліктің түзілген, онда қауғадан қайтпай қалған батырлер, ақында қайтып келген ветеранлар, партизанлар, хатлар, районның естеліклері, тыл құлықшылар ақында білдіруілерем, қауға елларының картлері, сауғалар, әскершілік қағытлары кіргенлер. Светлана Наймановаға істі бардырмаға еңіл болмады. Көп білдіруілер, атлар, тұқымлар, қағытлар манысылеу, яңылысыларды табу, теңлестіру, бөс икон яуаплықты МС беріп құлығы түрді талаплады. Кітапты шығаруда МТЗУ-де Светлана Найманова Булгароваға көплеген адемлер ярдам еттілер. Сондай болып, финанс яқтанды Ноғайдың егіт яслары қолластылар. Олардың әрбірісіне тек кітапты түзген Светлана Туыл барды халқ мүсірен білдіреді. Бүгінгі күнгі Қобан Ноғайдан 610 аскерші белгісіз ойылған деп тұрады. Соның үшін де ізлеу тергеу құлықлар енді бардырлақлар. Алды да сосы кітап батырлеріміздің атлары ман олар ақында білдіруілер мен енді де толастырлақ. Бәлі, радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, әм журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын, яқшылық паңалыңыз.